Құрметті де қадірменді қонақтар, біздің әулетімізде үлкен қуаныш. Құрметті ағайын туыс, нағашы жұрт, құда жекжат, жиен бөлелер, бауырлар мен жора жолдас, дос құрбылар, әріптестер мен көршілер. Сіздерді асқар таудай әкеміз Алдабергеннің 63 жас мерейтойы және немересі Жәнияның 1 жас тұсаукесер тойына арналған ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Кел ағайын, қуаныштан қалмаңыз, қуанышты қуанышқа жалғаңыз. Шақырамыз мерейтойға келіңіз, шалқып тасып тілек айтып беріңіз. Той салтанаты 2022 жылы 7 тамыз күні сағат 18:00-де басталады. Мекен жайымыз Ақтау қаласы, Мұнайлы ауданы, Бақсарай мейрамханасы. Той иелері, жұбайы, балалары. Сіздерді асыға күтеміз. Ең жақсы адам менің әкем, менің әкем.